Кадастр агентлігінің мемлекетлік кадастрлары палатасы тарапынан Жизақ уәлаятында басшы һәм жастар бірінші милли форумы өткерілмекте. Оған кадастр агентлігі Қарақалпақстан Республикасы басқармасында жұмсалып барып отырған жастар да қатынасып отыр. Форум хақында әзірге репортажымыз арқылы толық сөз етеміз. Кадастр агентлігінің жаңаша және бір жойбары, яғни басшы һәм жастар бірінші милли форумы Жизақ уәлаятында старт алды. Кадастр агентлігінің мемлекетлік кадастрлары палатасы тарапынан шөкемлестірілген ләжға Өзбекстанның барлық уәлаятларынан тарауда қызмет етіп отырған қанигелер һәм жастар қатынаспақта. Тарауда елді рауажландыруды мақсат еткен жастардың пікірлерін басшыларға жеткеру, системада ұшырасып отырған машқалы һәм мәселелерді жаңа пікірлер һәм идеялар жәрдемінде біргелікте ұнамлы шешім табуына көмектесу форумның тек арғы мақсаты. Бұл форумға барлық уәлаятларды Ташкент қаласы һәм Қарақалпақстан Республикасынан жастар жәрмеңгер. Әсіресе осы Қарақалпақстан Республикасына кадастр системасына жұмыс істеп отырған филиалдарда һәм басқармадан жәме 5 жас осы форумға қатынасып отырды. Форумның 3 күн дауам етеді. Бірінші күнінде Жизақ уәлаятымен һәм оның қаласымен танысу, сондай-ақ мәдени һәм тарихи орындарға саяхат ету шөкілместіп отырды. Қазір біз қазіргі уақытта сол тарихи орындармен шөкілместіп отырған ілажда қатынасып жатырмыз. Сондай-ақ форум дамында интеллектуал ойлар, қызықты сұрақ жауаптар һәм басшылармен ұшырасу режестірілген. Мына тек арғы мақсат сол басшылар һәм жастар арасындағы диалогты бұзып, олармен жақыннан пікірлесу, олардың ұсыныстарын қолдап-қуаттаудан ғибарат деп есептеледі. Көріп куәсі болғаныңыздай, қарақалпақстанлық жастар да форумда белсенділік көрсетпекте. Форум шеңберіне орын алған ләжлардан тәсірлер жөнінде келесі бағдарламаларымызда да сөз етеміз.